Түркістандық мата киім кешек импорттық тауарлармен бәсекелес болмақ. Себебі өңірде мақта кластерін дамытуға ерекше ден қойылған. 2027 жылға дейін 75 кәсіпорын ашылмақ. Осылайша 41 мың азамат қос қолына күрек табады. Ал ақ алтынды қайта өңдеу 100%-ға дейін жетеді. Меже жоғары. Ал жоспарды жүзеге асыру үшін өңірде шағын мақта цехтарына қолдау керек. Әріптесім Нұрдәулет Сыздық Жетісай ауданына барып, ондағы мата өндірісінің жұмысымен таныс. Міне зауыттағы күнделікті жұмыс процесс осы. Мұндағы 17 маман айына 20 тонна мақтаны кәдеге жаратады. Күн сайын орта есеппен 2,5 тонна дайын өнім шығарады. Тоқыма емес мата өндірісіне ақұлпаның өлік, линд сорттары қолданылады. Мақта өңделеді, көлеміне қарай кесіліп тігіледі. Ал оған қажетті шикізат жақын ауыл аймақтан жеткізіледі. Мекемедегі жұмыс кезеңі осы құрылғыда жалғасады. Яғни мұнда қарасаңыздар, жіптер орналасқан, өңделіп тазаланған мақтаны станок арнайлап тігіп шығады. Ал мына біздің қолданыстағы жеріміз шекарасы Қытайдан келеді. Қазір мұнда байқасаңыздар, 4 рулон жіп орналасқан. Бұл өнімнің енін анықтайды. Қазір мұнда 1:40 өлшемдегі мата әзірленіп жатыр. Шағын цехтің жобалық құны 350 миллион теңге. Кәсіпкер оның 65 миллион теңгесін жеңілдетілген несие ретінде алған. Қалғаны өз қаржысы. Мұнда бөз матасынан бөлек 60 тонна мақта зауыттарына қажетті. Сым темір шығарылады. Оны мақта өңдейтін кәсіпорындар дайын өнімдерді бууға қолданады. Бізге басындағы жасау мақсатымыз мақта зауыттарға өткізу болған. Мен бұны уақытында бұрындары Өзбекстаннан Қазақстанға мақта зауыттарға өзім тасып сатып жүргем. Содан кейін сатуды тоқтатып, қазірге производствоға өтіп өзіміз шығаруға, қазірге мақта зауыттарға дайындаймыз. Негізгі мақта зауыттарға дайындаймыз. Кесіп, әлі тағы да бұларда жұмыс істеу процестері бар бұл заттарда. Одан кейін халықтарға да сатып отыр. Қазіргі уақытта строй материалдарға, бұл матамен пол жууға сондайға арналған. Негізгі мақсаты сол халықтағы қолданатын. Ал заводтарда мақтаның сыртын кептеуге арналған материал болып танылады. Дайын өнім Түркістан облысы мен Шымкент қаласын қамтып отыр. Кәсіпорынның ендігі жоспары жақын облыстарға да тауар жөнелту. Ол үшін өнім көлемін ұлғайту керек. Қазір цехке қажетті құрылғыларға тапсырыс берілген. Жабдықтар жете салысымен тағы 4 адамға жұмыс табылады. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24.